облысты хабар тарату қызметінің демеушісі Техэнерго диагностика және жөндеу орталығы. Техэнерго диагностика және жөндеу орталығы бұл заманауи жаңа жабдықтар өндірісі. Жөндеу орталығы дизельді қозғалтқыштардың барлық түрлерін, КПП және Киров зауыты тракторларын, арнайы тестілеумен стартерлер, генераторларды жөндейді. Жаңа құрылғыда иінді біліктерді тегістеу, отандық және импортты техникалардың цилиндр блоктарын жөндеу, кез келген күрделі тегешіктерді дайындау, сондай-ақ өнеркәсіп электроқұрылғыларын, электроқозғалтқыш, тереңнен су көтергіш сорғыштарын, трансформаторларды жөндеу. Барлық электрлі техникалар жөндеуден кейін арнайы мамандандырылған зертханада толық тексерістен өткізіледі. Техэнерго диагностика және жөндеу орталығы сапалы жөндеу, төзімділік пен сенімділіктің кепілі. Армысыздар, эфирде арқа ақпарат, сіздермен бірге Гүлсезім Ақташ және сурд аудармашы Светлана Бокова. Алда көретіндеріңіз. Бірлесе пішкен тон келте болмас. Қостанайда парламент мәжілісінің депутаттары, ауыл шаруашылығы министрлігі мен үш облыстың тауар өндірушілері, агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша заңға енгізілген өзгерістер жайында кеңесті. Қандай ортақ шешімдер қабылданды? Нұр Отан, нұрлы болашақ жолында. Бүгін Қостанайда саяси партияның есеп беру, сайлау конференциясы өтті. Қыс 2018. Облыста құтқарушылардың дәстүрлі оқу жаттығуы басталды. Қысқы маусымда төтенше жағдайлар бола қалса, жауапты құрылымдар күш біріктіруге қаншалықты дайын. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Сауд Арабиясы корольдігінің ішкі істер министрі Абдул-Азиз бен Сауд бен Наифпен кездесті. Тараптар екі ел арасындағы ынтымақтастықты кеңейту мәселелерін талқылады. Сауд Арабиясы ислам әлеміндегі біздің маңызды әрі сенімді серіктесіміз. Екі мемлекет арасындағы саяси және экономикалық байланыстарды одан әрі тереңдетуге біз ниеттіміз, деді елбасы. Екі елдің арасындағы қарым-қатынасты одан әрі өркендетуге сіз көп үлес қосып жүрсіз. Сауд Арабиясы біздің өте үлкен сенімді әріптесіміз. Мұсылман еліндегі экономика саяси жағынан қарым-қатынасымызды одан әрі жоғарылатуға біз мүдделіміз. Сондықтан король Салман мырзаны тақ мұрагерін Қазақстанға келіп кетуге шақырғанмын. Саяси қарым-қатынасымыз жақсы. Сондықтан келген сапарыңыздағы мақсаттарыңызды орындау үшін барлық жағдайды жасаймыз. Сондай ақ бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халық әртісі әнші Әлібек Дінішевті қабылдады. Президент Әлібек Дінішевтің Қазақстан мәдениеті мен өнерін дамыту және ілгерілету ісіндегі айрықша рөлі мен сіңірген еңбегін атап өтті. Мемлекет басшысы халық әртісінің Астана қаласы мен бүкіл тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына куә болып, белсенді атсалысып келе жатқанын айтты. Нұрсұлтан Назарбаев Әлібек Дінішевті елорданың 20 жылдығына орай Астана опера театрында қойған концертінің табысты өтуімен құттықтады. Қазақстан мен Ресейдің сауда айналымы былтырмен салыстырғанда 3,1%-ға өсті. Әкімшілік кедергілер азайып, экономикалық байланыстар кең тыныс алған. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Ресей премьер-министрі Дмитрий Медведевпен кездесті. Ақордада өткен қабылдауда тараптар көршілес елдердің сан саладағы байланыстарын айшықтап, алдағы жоспарларды пысықтады. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ, ТМД сияқты ұйымдардың маңыздылығын атап өтті. У нас отношения образцовые. Россия и Казахстан. Ресей біздің көршіміз, арамызда ешқандай саяси, экономикалық, мәдени кедергілер болған емес. Жыл сайын бірнеше мәрте кездесіп, ойымызды ашық айтамыз. Бұл әрине мемлекеттердің дамуына, алыс-берістің артуына үлкен септігін тигізеді. Алда үлкен жоспарлар тұр. Соны бірігіп атқаруды көздейміз. Уважаемый Астана Бишевич, тоже очень рад нашей встрече. Вы құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, Ресей мен Қазақстанның қарым-қатынасы туралы көп айтуға болады. Жыл сайынғы кездесулерді айтпағанда, біз түрлі шараларда, келелі кеңестерде пікір алмасамыз. Үкіметтеріміз тығыз байланыста. Бұл көрші мемлекеттердің татулығы, болашағының зор екендігінің белгісі.
Елбасының қабылдауында болған Дмитрий Медведев пен премьер-министр Бақытжан Сағынтаев та кездесті. Ресей премьер-министрінің ресми сапары аясында екі ел үкімет басшыларының кеңейтілген отырысы өтті. Тараптар қос мемлекеттің қарым-қатынасы жоғарғы деңгейде екенін атап өтті. Қазір Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда айналымы 11,3 миллиард доллар. Бұл жолғы келіссөздер осы ынтымақтастықтың қарқынды дами түсуіне сеп болуы тиіс. Бақытжан Сағынтаев Ресейде жаңа экономикалық кезең басталып жатқанын айтып, сәттілік тіледі. Ал Дмитрий Медведев екі ел ынтымақтастығының маңыздылығын ерекше атап өтті. Айта кетейік, Ресей премьер-министрі Дмитрий Медведев ертең ТМД елдері мен үкімет басшыларының кеңсесіне қатысады. Жиында мемлекеттердің түрлі саладағы серіктестігін нығайтуға бағытталған ең өзекті мәселелер талқыланады. Қазақстан Беларусь парламентаралық ынтымақтастығы жаңа деңгейге шығады. Бұл туралы Минскіге ресми сапармен барған сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев айтты. Спикер бірнеше кездесу өткізіп, екі ел арасындағы әріптестікті дамыту жайын талқылады. Екі жақты тауар айналымын 1 миллиард долларға дейін жеткізу керек. Алдымен сенат спикері Қасым Жомарт Тоқаев Беларусьтің ұлттық жиналысы Республика кеңесінің төрағасы Михаил Мисниченкомен кездесті. Алыс-беріс, барыс-келіс мәселелерін сөз етті. Екелдің экономикалық сауда және ғылыми-техникалық ынтымақтастығын белсенді жүргізу, студенттер алмастыру бағдарламасын енгізу өзекті. Беларусь арқылы өтетін және Қытайды Еуропа одағы елдерімен байланыстыратын трансқұрлықтық бағдардың жаңа солтүстік тармағын дамытуға Минск мүдделі. Ал сенат спикері 2020 жылға дейін Қазақстан жылына транзиттен түсетін кірісті 5 миллиард долларға дейін жеткізу туралы мақсат қойып отырғанын айтты. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев Беларусь ұлттық жиналысы өкілдер палатасының төрағасы Владимир Андрейченкомен де кездесті. Екелдің парламентаралық байланысының маңызды тұстарына тоқталды. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен жүзеге асқан саяси және әлеуметтік экономикалық реформаларды қолдау үшін палата депутаттарының заңнамалық тұрғыда белсенді жұмыс істеп жатқанын жеткізді. Сенат төрағасы беларусьтық әріптесін Қазақстанға ресми сапармен келуге шақырды. Сонымен қатар ол жеңіс ескерткішіндегі мәңгілік алауға гүл қойды және Беларусь мемлекеттік отан соғысының тарихи мұражайында болды. Қазақстанның ғарышқа ұшу аппараттарын дайындауға толық мүмкіндігі бар. Сонымен қатар әскери көлік пен қару-жарақтардың барлығында өндіре алады. Бірақ оны дамытуға үкімет тарапынан жақсы қолдау қажет. Ұлттық ғарыш орталығының әлеуметімен танысқан мәжіліс депутаттары осылай деді. Сала мамандарымен кездесіп, қазіргі мүмкіндіктерді көзбен көрген мәжілісмендер көшпелі отырыс өткізді. Онда қорғаныс өнеркәсібін заңнамалық қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Қазір парламенттің төменгі палатасында саладағы жұмысты жүйелі жүргізуге бағытталған заң жобасы қаралып жатыр. Әскери азаматтардың күнделікті өміріне қажетті киім-кешек, азық-түлігі байланысты ол міндетті түрде әскери жаңа саладан шықпау керек, ол кәдімгі өзіміздің күнделікті өндіріп жатқан халқымыздың өнімдерінен де құралады. Осының арасында да сол халықпен, елмен жарпы бизнеспен қарым-қатынасты да осы заң жүйесінде реттеледі. Қостанайда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің аграрлық комитетінің көшпелі отырысы өтті. Онда агроөнеркәсіп кешенді дамыту бойынша заң жобасына енгізілетін өзгерістер жайы қаралды. Жиынға мәжіліс депутаттары Қостанай, Солтүстік Қазақстан және Ақмола облысының ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері қатысты. Агроөнеркәсіп кешенді реттеу бойынша заң парламент мәжілісінің қарауында жатыр. Бүгінгі күні депутаттардың ұсынысымен 570 өзгеріс пен толықтыру енгізілді. Маңызды құжаттың негізгі бөлігі қаржылық қолжетімділікті арттыру, несиелік сертификаттарды дамыту, өсімдік өндірісіне сақтандыру тетіктерін пайдалану және аграрлық электрондық қолхаттарды енгізуді көздейді. Бұндай тәжірибені Бразилия және Украина елінің тауар өндірушілері тиімді қолданып жүр. Заңға енгізілген толықтырулардың бір парасы тиімсіз субсидияларды қысқартуға қатысты. 2017-2021 жылға мемлекеттік бағдарлама қабылданған. Осы мемлекеттік бағдарлама бойынша субсидиялау мәселелері бойынша да көптеген өзгерістер енгізді. Соның ішінде мына тиімсіз субсидиялардан біз кетіп, тиімді және мынау кредиттердің сыйақысын субсидиялау бойынша, мына техниканы лизингке алу мәселелерін субсидиялау бойынша, негізі мына ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне пайданы көбірек келтіретін субсидиялардың мәселесі де бүгін қаралатын болады. Осы мәселелердің бәрін бүгін талқыға салып, содан кейін мәжілістегі жұмыс тобында осы мәселелер қайтадан қаралатын болады.
инвестициялық субсидиялау қатысты өзгеріс енгізілмек. Қазагра жүйесі арқылы былтыр небәрі 45 миллиард теңгеге 40 жоба іске асқан. Бұл құны 61 миллиард теңге болатын 52 жоба мақұлданды. Депутаттардың айтуынша, осы бағытта мемлекетті қолдау шаралары өзгермек. Обеспечение интеграции науки, образования и производства. Заң жобасына науайхана бизнесінде әкімшілік кедергілерді қысқарту және ветеринарлы қадағалауды күшейту мәселелері қаралды. Жаңа заң жобасы аграрлық секторға инвестицияны арттыруға, агроөнеркәсіп кешенінің басым бағыттарын дамытуға оң ықпал етеді. Также для кадрового обеспечения регионов. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортын 2,5 есеге арттыру елбасы жолдауында белгіленген басым бағыттардың бірі. Жаңадан қолданысқа енгізілетін бағдарламалардың нәтижесінде аграрлық секторды қаржылай қолдау күшейеді. Қосымша несиелер бөлініп, оларды өтеу мерзімі ұзартылады. Биылғы жылдың 9 айында ауыл шаруашылығы техникаларын қаржыландыруға 50 миллиард теңге жұмсалды. Былтыр бұл көрсеткіш 43 миллиард теңгені құраған. Осыған дейін өздеріңіз білесіздер, ауыл шаруашылығы жаңағы саласына жыл сайын бөлінетін қаражат 300 миллиард теңгені көлемінде болатын болса, мемлекет басшысы өзінің жолдауында атап, тағы да жыл сайын жаңа мемлекет жаңа үлкен бағдарламаны биыл маусым айында бекітілген қолдау үшін жыл сайын тағы да 100 миллиард теңге бөлуді ұйғарылды. Одан бөтен өздеріңіз естіген болуларыңыз керек, тағы да осы ауыл шаруашылығы саласына 200 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл инвестиция жобаларын осы ауыл шаруашылығында іске асыруға. Архимед Мұхамбетов аймағымыздың агроөнеркәсіп кешеніндегі көрсеткіштерге тоқталып кетті. Өсімдік және мал шаруашылығында өсім бар. Биыл ауыл шаруашылығының жалпы өнімі 295 миллиард теңгеге. Оның 197 миллиард теңгесі өсімдік өндірісі, қалғаны мал шаруашылығы өнімдеріне тиесілі. 5 миллион 200 мың тонна астық қамбаға құйылды. Мал азығының 1,5 жылдық қоры әзірленді. Ата кәсіпті жандандыру жұмыстары нәтижесін беруде. Төрт түлік өсірумен айналысатын серіктестіктердің саны артты. Былтырғы кезеңмен салыстырғанда ет өндірісі 4,6%, сүт 6,7%, жұмыртқа өндірісі 100% өсті. Бұл көрсеткіштер едәуір жоғарылайды, өйткені біз бірнеше күннен кейін Арқалық қаласында ірі ет комбинатын іске қосамыз. Жаңадан салынған, ол тек қана Қостанай облысының 4-5 ауданының проблемасын шешпейді. Соның шекарада орналасқан Қарағанды және Ақмола облыстарының да аудандары сол комбинатпен бірге жұмыс жасайды деп есептеп отырмыз. 3 миллиард теңге инвестиция тартылып отыр жаңа комбинаттың құрылысына. Ауыл шаруашылығы шикізатын өңдеуде де оң нәтижелер байқалып отыр. Тамақ пен қайта өңдеу өнеркәсіп кәсіпорындарының өнім өндіру көлемдері өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 1,5 миллиард теңгеге артып отыр. 9 айдың қорытындысы бойынша облыстың қайта өңдеу өнеркәсіп орындары 141 миллиард теңге сомасында тауарлық өнімдерін шығарды. Бұл 2017 жылдың осындай кезеңімен салыстырғанда едәуір жоғары көрсеткіш. Облыстың ішкі өңірлік өнімінің ауыл шаруашылығының үлесі өсіп 12%-ға артып отыр. Бос жатқан жерлерді тиімді пайдалану жиында көтерілген мәселе. Біздің өңір жер туралы кодекске өзгеріс енгізу жайында ұсыныс жолдады. Сегодня областное управление по контролю за использованием и охране земель сельскохозяйственного назначения. Бос жатқан жерлер көп. Алқаптарды тиімді пайдаланбай жатқан азаматтарға жазаны күшейту керек. Ең бастысы жер кәдеге жарап, елді мекенде жаңа жұмыс орындарының ашылуына және ауыл аймақтың ажаруына сеп болу қажет. 39 000 гектар или 40%. Заңға енгізілген өзгерістер Қазақстанның ауыл шаруашылығы кешенінің бәсекеге қабілеттілігін артыруға мүмкіндік бермек. Инара Барсағбаева, Руслан Жабаев, Жаслан Сыздықов, Қостанай телеарнасы. Бүгін Қостанайда Нұр Отан партиясының есеп беру сайлау конференциясы өтті. Оған бастауыш партиялық ұйымдардың төрағалары, мемлекеттік органдар, қоғамдық бірлестіктердің басшылары қатысты. Жиында жыл бойы атқарылған жұмыстар сараланып, алдағы міндеттер белгіленді. Және де Нұр Отан партиясының облыстық филиалының саяси кеңсесінің жаңа құрамы және бақылау тексеру комиссиясының жаңа мүшелері сайланды. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының есеп беру сайлау конференциясында барлық аудан делегаттары бас қосты. Жиналғандар партиялықтардың азғантай ғана құрамы, ал жалпы облыс бойынша олардың саны 70 мыңнан асады. Қазақстан Республикасының президенті, партия төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан халқына арнаған қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру жолдауында жаңа мақсаттарды қойғаны ерекше серпін беріп отыр.
Елбасының бес әлеуметтік бастамалары және жолдауы жуық арадағы экономикалық өсуді алға апарушы және халықтың әл-ауқатын көтермелеуші күш. Біз партиялықтар елбасы белгілеген жауапты жұмысқа тікелей қатысуымыз қажет және бұл бізге зор сынақ болмақ. Партия мүшелері халық алдында 2 жылда 1 рет болатын сайлау есеп беру конференциясы барысында 2017-2018 жылдар атқарған жұмыстарға тоқталды. Нұротандықтардың бастамасымен қолға алынған қоғамдық қабылдаулар өз тиімділігін дәлелдеп келеді. Осы уақытқа дейін жүгінген 5000 тұрғынның мәселесі тыңдалып, жартысынан көбі өз шешімін тапты. Елбасының бастамаларын насихаттаған 22 ақпараттық топ құрылып, 22 мың адамды қамтыған іс-шара өтті. Көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созуда партиялықтар аянып қалған емес. Ал мемлекеттік бағдарламаларын орындауын қадағалау басты назарда. Мы как партийцы не должны оставаться в стороне от проблем жителей области. Барлық деңгейдегі мәслихаттар партия фракциясы мүшелерімен елбасының бес әлеуметтік бастамасын қолдауға бағытталған іс-шаралар одай өткізіліп келеді. 70 мың адамды қамтыған 649 кездесу ұйымдастырылды. Айта кету керек, мәслихаттағы депутаттар өзі таңдалған сайлау округіндегі бар мәселелерге көз жұма қарамауы тиіс. Әрдайым түйткілі тарқамаған проблемаларды шешуге атсалысып, оның ықпалын тигізуі керек. Направлением предвыборной программы. Тұрғындарды мазалаған сұрақтар негізінен жұмыспен қамту, әлеуметтік көмектер, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жерлерді бөлу мен баспана жайына қатысты. Елбасының биылғы жолдауы зор жауапкершілік жүктейді. Жүктелген міндеттер аясында партиялықтар нақты әрі жүйелі жұмыстар жүргізуде. Партиялық жобалардың 20-сы қазір іске асырылып жатыр. Сол 20-ның ішінде 7-і біздің ауданда да жүзеге асады. Оның ішінде ағылшын тілін үйрету, балаларға алдағы болашаққа тегін IT кластарын ашу мәселесі жолға қойылып жатыр. Қазірдің өзінде де 2 мектепте ашылды, қалғандарда жұмыс жасалып жатыр. Спонсорлар, демеушілер ізделініп жатыр. Осы жұмыстарды жүзеге асыратын болсақ, партияның дәуір жұмыстар атқар деген сөз. Жастардың бізге қатысты жұмыстары бар, жастар отанға сәтті қадам, осыларға байланысты елге келген жастарды қолдау мәселесінде де нұротандықтардың атқарып жатқан жұмыстары елеулі. Жемқорлықпен тиімді күресті ұйымдастыру, бастауыш партия ұйымдарының белсенділігін арттыру, партиялық жобалар, атқаруға жұмыс ауқымды, ең бастысы тиянақтылық пен жауапкершілікті қажет етеді. Алайда партиялық тәртіпті бұзғандар да бар, оларға қатысты шаралар қолданған. Әрине, қоғамдық кеңестер мен комиссияның жұмыстары коррупциялық іс-шараларға қарсы жүйелігін дәлелдеп келеді. Ағымдағы жылы коррупциялық қылмыс жасаған үшін 25 адам партия қатарына шеттетілді. Елбасының жолдауын орындау нұротандықтарға үлкен міндет жүктейді. Мемлекет қаржысын тиімді пайдалану бағытындағы жұмыстарды жандандыру қажет. Әлеуметтік саланың әлеуетін әрлендіру партия мүшелерінің белсенді жұмысына байланысты. Келер жылы жастар жылы болып белгіленді. Өңірде 875 мың тұрғын болса, соның 185 мыңы жастар. Басым бөлігі ауылды аймақтарда тұрады. Жас Отан жастар қанатының бүгінде 5 мыңнан астам мүшесі бар. Өскелең ұрпақтың баянды болашағы үшін бүгінде елімізде мейлінше жағдай жасауда. Біз көп деген жобаларды жүзеге асырып жатырмыз. Осындай жобалардың бірі English for жастар атты ауыл балаларын ағылшын тіліне оқыту жобасы. Бұл жоба аясында облысымыздың 7 аймағына қазақстандық студенттер мен шетелдіктер арасынан 11 ерікті аттанып, 2 ай көлемінде балаларға ағылшын тілін үйретуде. Олардың ішінде 10 қостанайлық ерікті болса, 1 шетелдік ерікті. Сонымен қатар, облысымызда партиялық жоба аясында кітапханаларды заманауи білім орталықтарына айналдыру бойынша жастар үшін білім орталықтарды ашу жоспарлануда. Қазіргі таңда Әулекөл ауданы Аманқарағай ауылдық кітапханасы заманауи білім тарату орталығына айналды. Бизнес бастау жобасы бойынша жастардың 285 өкілі кәсіпкерліктің негізгі оқу курстарын өтті. Халықтың сенімі партияның басты жетістігі саналатын сөзсіз. Сондықтан партиялықтардың қоғамдық тәртібіне жіті назар бөлінуде. Перспектива будущее партии в молодежи. Партия. Елбасы партия төрағасының Нұр Отан партиясын жүйелі жаңғырту жөніндегі тапсырмаларын орындау үшін соңғы айларда нақты шаралар атқарылуда. Олардың басты мақсаты мемлекет басшысының сенімді тірегі және экономикалық әлеуметтік саяси рухани саладағы президент саясатының белсендері негізгі орындаушысы және дәріптеушісі ретінде партияның әлеуетін одан әрі арттыру. Конференцияда саяси кеңес пен тексеру комиссиясы мүшелерінің жаңадан сайлауы өтті. Делегаттардың жаңа ұсыныстары енгізілді. Жиынның соңы марапаттаумен аяқталды. Мемлекеттің дамуына өзіндік үлес қосқан, әлеуметтік экономикалық салаларда елеулі еңбек еткен жандарды облыс әкімі марапаттады.
Ерболат Аханов, Мырзабек Жұманов, Имамбек Нұрғали, Қостанай телеарнасы. Жұмыссыздықты жою мақсатында елімізде нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы іске асырылып келеді. Аталған бастаманың басты мақсаты халықты еңбекпен қамтып, табысын молайтуға оңтайлы жағдай жасау. Шарапатты шараның кәсіп ашуға ниетті адамдар үшін ұтымды тұстары өте көп. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің ақпараттық насихат тобының мүшесі Құттымұрат Шамшиев Қостанайдағы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте осылай деді. Жұмыссыздықты жоюға бағытталған бағдарламаның өзге жобалардан артықшылығы көп. Кешенді жоспарға сәйкес ағымдағы жылы Тобыл топырағында 1210 адам бағдарламаға қатысушы атанып, 648 азамат жұмыспен қамтылған. Техникалық және кәсіби біліммен қамту бойынша мемлекетіміз бойынша 38 мың адам, мына осы бағдарламаның аясында 38 мың адам жұмыспен қамтылып отыр. Осы уақытқа дейін әлі бұл жалғасады 21 жылға дейін. Қысқа кәсіби курстардан тағы да 38,5 мың адам. Бұл екінші жаңағы мен бойынша. Сонда барлығы болып 16 мың кісі мемлекетіміз бойынша жұмысқа орналасып, орын тауып кетті өмірде. Бағдарламаның үшінші бағыты бойынша әлеуметтік жұмыс орындарында және жастар практикасы арқылы бүгінде 610 адам еңбек етуде. Бұдан бөлек шілде тамыз айларында оңтүстік Қазақстан облысынан 12 отбасы біздің өңірге көшіп келген. Оларды да еңбекпен қамту тұрғысындағы тиісті жағдайлар жасалып жатыр. Жастарды жұмысқа орналастыру үшін мемлекетіміз түрлі мекемелермен, ұйымдармен алдын ала шартқа отырып, келісімге қаражатын бөліп, сол мекеменің штатынан тыс жаңағы келген студенттерге жұмыс орындарын ашады. Кез келген студент жұмыссыз деген қазір жұмыспен қамту орталығына барып, сол мекемелердің тізіміне қарап, өзінің кәсібіне байланысты бір мекемені таңдаса, соған жолдама беріледі. 2021 жылға дейін жалғасатын жоба қазірдің өзінде ақ көлемді көрсеткішке ие. Оған облыста орындалып жатқан он істермен жұмыс тапқан елді мекен азаматтары дәлел. Өңіріміздің тұрғындары да тәп-тәуір тұрмыс кешудің жолын тап осы мемлекеттік бағдарламамен тығыз байланыстырады. Күлжан Женіс, Жасұлан Сыздықов, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысында қыс 2018 республикалық командалық штабтық оқу жаттығуы басталды. Қысқы кезең жағдайында төтенше жағдайларды жою кезіндегі іс-қимылдарға азаматтық қорғау мемлекеттік жүйесінің басқару органдары мен күштерін даярлау атты іс-шара барысында қауіпсіздіктің алдын алуға жауапты сала қызметкерлері өзара күш біріктіре алатындарын көрсетті. Оқу жаттығу қыс кезеңіндегі төтенше жағдайларды жоюға азаматтық қорғау мемлекеттік жүйесін және халықтық дайындық деңгейі мен қабілетін арттыру. Азаматтық қорғау қызметтері мен құрамаларының қысқы кезеңдегі төтенше жағдайға ден қоюға әзірлігін тексеру мақсатында ұйымдастырылды. Қыс 2018 оқу жаттығу аясында республика бойынша төтенше жағдайларды жою және зардап шеккендерге көмек көрсету бойынша іс-әрекеттерді пысықтау үшін арнайы тактикалық жаттығулар өтті. Стартуют республиканские командно-штабные учения. Қостанай облысының барлық қалалары мен аудандарында осындай оқу-жаттығу жиындары өтуде. Қыс жақындап келеді, сондықтан орын алу ықтимал барлық келеңсіз жағдайлардың алдын алу шараларын күшейтуіміз қажет. Аварийно-спасательными формированиями и службами гражданской защиты. Қыс мезгілінде туындайтын төтенше жағдайлар кезінде өзара іс-қимылдар жүйесі пысықталды. Сондай-ақ авариялық-құтқару қызметтері мен арнайы құрылымдардың әзірлігі тексерістен өткізілді. Оқу-жаттығуға барлығы 53 бірлік техника және 163 адам жұмылдырылды. Порядком привлекается 53 единицы техники. Шара 2 күн бойы өтеді, яғни ертең жалғасы болады. Бұл жаттығулардың басты мақсаты арнайы қызметтердің жеке жергілікті атқарушы органдардың халықты және қаланы қорғауға дайындығын тексеру. Областного отряда экстренного реагирования готово. Шараның алғашқы күні құтқарушылар кез келген төтенше жағдайда күш біріктіре алатындарын көрсетті. Сала басшыларының айтуынша, биылғы қысқы маусымға дайындық таңғалықты, техника мен құрал саймандар жеткілікті дейді олар. Бауыржан Қазымқан, Арман Шалабаев, Қостанай арнасы. Ал синоптиктердің мәліметінше Қостанай облысындағы алдағы екі күнде көктайғақ болып, желдің жылдамдығы секундына
15-20 метрге дейін жетеді. Кей аумақтарда қарлы боран соғуы ықтимал. Ауырайының күрт құбылуына байланысты полицейлер мен көлік жүргізушілері жаяу жүргіншілерді барынша сақ болуға шақырады. Себебі облыс орталығында бүгін көктайғақтың салдарынан бірнеше жол апаты тіркелген. Оның бірі қайғылы жағдаймен аяқталды. Оқиға 1 қараша күні түнгі сағат 2:30 шамасында Қостанай қаласындағы Киевский көшесінде болған. ВАЗ-2114 автокөлігінің 22 жастағы жүргізушісі, 29 жастағы азамат тізгіндеген КамАЗ-бен соқтығысқан. Жеңіл көліктің жүргізушісі алған жарақаттары салдарынан оқиға орнында көз жұмды. Жолаушысы қалалық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілді. Күзгі жылдан құбылатын ауа райына байланысты жаяу жүргіншілер мен жүргізушілерге екі жақта да қиындата түседі. Сондықтан жүргізушілерге жылдамдықты төмен асыра пайдаланбаған дұрыс деп айтамыз. Аула және аула ішінде 20 километр сағатынан аспаған жөн. Осы жол көлігі оқиғасы қысқы мезгілдерде көп орын алады. Жалпы биыл жолаушылардың қатысуымен 81 жол көлік оқиғасы болған, салдарынан 5 адам көз жұмды. 81 адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Әзірге осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше сау саламатта болыңыздар. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде спорт жаңалықтары, оның жүргізушісі мен Бауыржан Қасымхан. Қазақстан атынан конькиден әлем біріншілігіне қатысатын спортшылар белгілі болды. Айта кету керек, коньки спортынан әлем кубогының алғашқы кезеңі 14-18 қараша аралығында Жапонияның Абихира қаласында өтеді. Қостанайлы конькимен жүгіруші Денис Кузин спорт мансабында елеулі жетістіктермен көзге түсуде. Денис Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген спорт шебері. Ел біріншіліктерінің бірнеше дүркін жеңімпазы, әлем чемпионы және Азия ойындарының 2 дүркін бас жүлде иегері атанып отыр. Жерлесіміз 2 аптадан кейін басталатын Жапонияның Абихиро қаласында өрбейтін әлем кубогында бақ сынайды. Ерлер арасында Денистен басқа ел құрамасының намысын Станислав Палкин, Артем Крикунов, Иван Аражников, Демьян Гаврилов, Федор Мезенцев қорғайтын болады. Ал әйелдер арасында өтетін жарыста тек бірқатар халықаралық турнирлердің жүлдегері, 3 бірдей олимпия ойындарының қатысушысы Екатерина Айдова ғана өнер көрсетеді. Естеріңізге сала кетейік, былтыр әлем кубогының кезеңдік сайыстары 4 айға созылып, бұл бәсекелер Ставангер, Калгари, Солт-Лейк-Сити, Эрфурт және Минск қалаларында өтті. Қазақстандық конькишілер арасында сол жарыстарда ең үздік нәтижеге дәл осы Екатерина Айдова қол жеткізді. Ол 1000 метрлік сайыста 131 ұпай жиып 12-ші орынға табан тіреген болатын. 30-шы қарашада ақшытың Флорида штатында өтетін кәсіпқой бокс кешінде Қазақстанның қос өрені Мұса Тұрсынғалиев пен Иван Дычко шаршаланға шығады. Жартылай желін салмақтағы Мұса Тұрсынғалиевтің кәсіпқой рингте күш сынасып жүргеніне бар жоғы 1 жыл ғана уақыт болды. Соған қарамастан осы қысқа мерзім аралығында ол қырағы мамандардың назарын әлікті. Осы күнге дейін 8 рет шаршаланға көтерілген қандасымыз барлық бәсекеде жеңіске жетті. Ал қарсыласы Мұса мерзімінен бұрын ұтты. Енді қазақ жігіті Рубен Сервермен жұдырықтасады. 21 жастағы Колумбияның боксшысы да әлі жеңістен келмек дәмін тартқан емес. Ол 10 кездесу өткізіп 9 рет қарсыласын нокаутқа жіберді. Сол кеш жасы ауыр салмақтағы Иван Дычко да өнер көрсетеді. 5 кездесуінің барлығын жеңіспен аяқтаған әйгілі отандасымыздың қарсыласы әлі анықталған жоқ. Теннистен Қазақстан құрамасының Дэвис кубогіндегі қарсыласы анықталды. Лондонда өткен жеребе нәтижесі бойынша 2019 жылғы Дэвис кубогінің 1-ші кездесуінде Қазақстан Португалияға қарсы ойнайды. 5 матчқа созылатын кездесу 1-2 ақпан күндері Астанада өтеді. Еске сала кетейік, биылғы Дэвис кубогінде Қазақстан Швейцария құрамасын 4-1 есебімен ұтып, сырт алаңда Хорватияға 1-3 есебімен жол берді. Дэвис кубогы 1909 жылдан бері теннистің ерлер арасында өткізілетін ірі халықаралық турнир. 1979 жылдан бері Халықаралық теннис федерациясының қолдауымен өткізіледі. 26-29 қазан аралығында Сербияның Белград қаласында таэквондодан халықаралық турнир өтті. Іріктеу кезеңдерінде ел намысын қорыған Азия ойындарының күміс жүлдегері Жансель Дениз Испания және Сербия елінен келген қарсыластарын жеңіп шыққан болатын.
Жартылай финалда ол Франциялық Маева Милиермен кездесіп, 4-2 есебімен басын түсті. Сонда Жансель финалда тағы бір француздық Солана Аботеллені 5-3 есебімен жеңеді. Айта кетейік, аталған турнирден соң Жансель 108 ұпаймен әлемдік рейтингте 25-ші орынға табан тіреді. Ал 2-ші алтын медальді Азиядан қола жүлдегер 53 келідегі бақ сынайтын спортшымыз Фариза Алдоңғарова қанжығасына байлады. Ал қола медальға 58 келідегі Айтуар Шайкенов ие болды. Қазақстан командасы сапына 90-да өтетін финалда Гран-при додасына Смайыл Дүйсебай ғана қатысады. Бұл үздік 16 спортшының тізіміне енді. Бүгінге осы, жеңісті күндерде жол қанша. Облыстық хабар тарату қызметінің демеушісі Техэнерго диагностика және жөндеу орталығы. Жоғары өнім, сапалы техника мен шаруаның еңбегіне байланысты және жөндеу жұмыстарын сенімді әріптеске тапсырған жөн. Техэнерго бұл автотракторлық техникаларды, электрқозғалтқыштарын жөндеу және диагностика жүргізудегі 20 жыл мінсіз сапа. Заманауи технологиялар бұлдың тек себебін тауып қана қоймай, оны жөндеп сенімді сапа береді. Техэнерго сауда орталығында әлемдік өндірушілердің өнеркәсіптік жабдықтарының сан алуан түрі бар. Барлық техника біздің тексеруден өткен. Рекордтық өнім алуда біздің бағаларымыз сапа мен сервисіміз сай келеді.